Мемлекет басшысы тасқын судан зардап шеккен бірде-бір адам ескерусіз қалмайтынын қадап айтты. Жалғыз баспанасы тұруға жарамсыз деп танылған саяжайлықтарға пәтер кілті табысталды. Шаттыққа кенелген отбасының шаңырағына арнаның түсірілім тобы да барып қайтты. Жаңа пәтердің кілтін алып қуанышқа кенелгендердің бірі Айтқалиевтер әулеті. Көп балалы отбасының екінші саяжай аумағындағы жалғыз үйін су шайып, осы күнге дейін эвакуациялық пункты паналауға мәжбір болған. Бүгін оларға іші сырты сыңғырлаған 5 қабатты тұрғын үйден пәтер кілті табысталды. Жаңа қоныс иелері үшін бұл күтпеген тосын сый болды. Үйсіз қалдырмаймыз деді. Көмегін беріп жатқанда алғысымыз шексіз. Адресіміз. Бұл күні баспаналы болғандардың ішінде 5 бала тәрбиелеп отырған Жарас Тілегеновтың отбасы да бар. Олар теле орталық аумағындағы үй жайының шаршы метріне сәйкес келетіндей жаңа үйден 4 бөлмелі пәтерге ие болды. Жалпы үй алуға бір отбасына берілетін ең жоғарғы сома 22 миллион теңге. Бүгін звондады, осында үйлер ұсынды. Сіздің келіп қараңыздар деп, аласыздар деп, тағы варианты манағыдай өздеріңіз қарайсыздар деп. Сосын мына үйге келіп қарадық, ұнады, ұнағасын алып алдық. Ризамыз, өте ризамыз, рахмет көп. Су тасқынынан Алтын Мырзахметованың бауырының отбасы да зардап шекті. Үйі тұруға жарамсыз деп танылып, оларға жаңа 2 бөлмелі пәтердің кілті табысталды. Қазірдің өзінде елуден астам жанұя баспаналы болып, тұрғын үй зардап шеккен отбасылардың таңдауына байланысты беріледі. Ережеге сәйкес олар жаңа үй немесе екінші нарықтағы сатылымдағы дайын пәтерді ала алады. Мемлекет басшысының тапсырмасына байланысты барлық жаңағы су тасқынынан зардап шеккен азаматтарға жерлестерімізге қолдау көрсетілетін болады. Осы бағытта да жаңағы еліміздегі ірі-ірі кәсіпкерлер демеушілік көрсетіп жаңағы тұрғын үйлерді алып беруге қамтамасыз етуге өздерінің қолғабыстарын көрсетуде. Бүгінде қалада жалғыз баспанасы тұруға жарамсыз деп танылған отбасылардың саны 3000-ға жуықтады. Залалды бағалау жұмыстары жалғасып жатқанын ескерсек, бұл сан өзгеруі мүмкін. Гүлден Аюпова, Қалыбек Ақрап, Саид Семиғолла, Ақжайық ақпарат.